бүгін облыстық әкімдіктің кезекті отырысы өтті алқалы жиында өңірдің қаңтар мамыр айлары аралығындағы әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші сөз болды мемлекет башысы қасым жомарт тоқаевтың елді -өркенде төге арнаған он бағыты төңірегінде де әңгіме өрбіді және Петропавлда абаттандыру жайы қаузалды Тақырып әріптесім байболат бектемірұлы сабақтайды облыстық әкімдіктің отырысында өңір жетекшісі құмарық ақсақаловтың бес орынбасары да мінберге шығып баяндама оқыды алдымен сөз кезегі марат тасмағамбетовке берілді ол жыл басынан ауыл шаруашылығы саласында қандай жұмыс атқарылды алдағы уақытта не жіп жіпке тізді составил 51,1 қаңтар мамыр айлары аралығында ауыл шаруашылығы саласындағы жалпы өнім көлемі 2 бүтін оннан 4 процентке өсіп 51 бүтін оннан бір миллиард теңгеге жетті түскен табыстың дені мал шаруашылығына тиесілі салаға 30 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды бұл республикалық көрсеткіштің 24 бүтін оннан бес процентін құрады көрсеткіш сәл ғана өзгерген облыс әкімі құмар ақсақалов бірінші орынбасары марат Тасмағанбетовке дәл осылай деді көлемді одан әрі арттыруға жет. ол үшін мемлекет тарапынан зор қолдау көрсетіліп жатыр мысалы биыл өңіріміздегі бірнеше ірі өндіріс ошағына елі қазынасынан қыруар қаржы құйылыпты и атамекен и экспортастык қыс көктем мезгілінде атамекен эксперт астық және әліби холдингтеріне үкімет тарапынан қаржылай көмек көрсетілді Мұрын олар дами алмай отырған еді енді ақша бөлініп табысты жұмыс істеуге жағдай жасалды сол себепті ірі орындар көрсеткішті арттыруы міндетті әрі өздері іске инвестиция құюлары керек кейін әңгіме ауаны өндіріске ауысты бес айдың ішінде бұл салада да бірталай шаруа атқарылыпты нәтижесінде тоқсан үш бүтін тоғыз миллиард теңгенің өнімі шығарылған өсім бес бүтін төрт пайызды -да құрайды аталған көрсеткіш бұдан да жоғары болар еді үстіміздегі жылы облыс орталығы мен бірнеше ауданда нақты көлем индексі өзгермеген немесе төмендеп кеткен екен вместе с тем практически отсутствует динамика роста в городе Петропавл. петропавл қаласы мен мағжан жұмабаев ауданында нақты көлем индексі өзгермеді ал жамбыл мамлют талдандарында бұл көрсеткіш төмендеді себебі оларда ауыл ол шаруашылығы техникаларын жөндеу қызметіне сұраны сазайды. тағы төрт азық әзірлеу ісіне де тапсырыс қысқарды петропавлда өндіріс көрсеткіші неге өзгеріссіз себебі облыс орталығында жұмыс істемей тұрған ірі кәсіпорын бар ол зиксто жақында аталған зауыттың басшылығы ауысты енді өндіріс ошағының тамырына қайтадан қан жүгіртіп істі бастауға қажет совместно с ними дәурен жандарбекович дәурен жандарбекұлы біз зауыттың жаңа басшылығымен бірлесіп өндіріс ошағын шілдеде іске қосу керекпіз уақыт аз қалды сондықтан күн түн демей еңбек етіп мамандарға көмек көрсетіңіздер бұл кәсіпорынның өнімі сұранысқа ие тауарымызға қызығатындар көп сол себепті зауыттықтар келесі айда қайтадан еңбекпен қамтылатын болсын осы орайда құмар ақсақалов қаламыздағы басқа да зауыт директорларын орындарынан тұрғызды олар атқарылған істәңгімелеп, жоспарларымен бөлісті общий объем был 3 миллиарда миллионов 3 миллиард 500 миллион теңгенің тауарын шығарды ал 4 миллиард 200 миллионның өнімін өндіруді жоспарлап отырмыз мұнымен тоқтап қалмаймыз басқа да бағыттарда жұмыс деп өндірісті арттырмақ ниеттеміз өндіріс көлемін арттыру үшін жаңадан кәсіп орындар тұрғызу керек мұндай жұмыс теріскейде атқарылып жатыр жақында кірпіш сауытын салу бойынша шартқа қол қойылыпты облыс әкімі құмар ақсақалов құрылыс материалын әзірлейтін орын біздерге асақ қажет дейді сондықтан іске қарқын қосып алдағы қыста кірпіш шығаруда бастау керектігін баса айтты кейін ортаға антон федяев шықты в текущем году мы строим шесть жилых домов. Тоже біз петропавлда 403 пәтерден тұратын алты тұрғын үй саламыз келесі жылға құрылыс жұмыстарына да өтініш бердік жобалар мақұлданды да қазір іске ақша бөлу жайы қарастырылып жатыр Поручение главы государства мемлекет басшысы елді дамытудың он бағытын жариялады оның бірі тұрғын үй мәселесін шешу сондықтан петропавлдағы құрылыс жұмыстарына екпін беруге міндеттіміз баспаналарды нұрсұлтан назарбаев және мағжан жұмабаев көшелерінің бойында салу керек ол учаскелердегі ескі ғимараттар сүріледі жиында тұрғын үйден бөлек келер жылы манаш қозыбаев атындағы солтүстік қазақстан мемлекеттік университетіне қарасты жаңа оқу корпусын тұрғызуды бастау жақын арада әскери институт аумағында бірнеше нысан салу жайы да айтылды барысында құмар ақсақалов аудан әкімдеріне құрылыс жұмыстары үшін бюджеттік ақшаға иек арта бермей жекеменшік қаржы тартуды да қатаң тапсырды және 2020 жылы жүзеге асырылатын істерге жобалық сметалық құжаттаманы қазір әзірлеу керектігін ескертті ендігі кезек ел президенті қасым жомарт тоқаев көрсеткен он бағыттың бірі жаңа жұмыс орындарын ашуда бұл бағыттағы атқарылатын шаруаны облыс әкімінің орынбасары асқар сақов кереев әңгімелеп жатыр оның сөзінше биыл теріскейде он екі мыңнан аса адам еңбек қамтылмақ оған қоса мемлекет басшысы жалақыны арттыруды да жүктегенін жақсы білеміз заработная плата хоть имеет тенденцию өңір тұрғындарының табысы артқанымен төменгі сатыда тұрмыз бүгінгі күні өлкеміздегі орташа жалақы көлемі 113282 теңгені құрайды бұл орташа республикалық көрсеткіштен 55000 бес мың теңгеге немесе отыз пайызға төмен аймақ басшысы өңірімізде нақты табысын жасыратын кәсіпорындар барын айтты олар көл көсір ақша таба тұра жалақыны өсірмейді шамадан тыс салықты төлегісі келмейді алдағы уақытта мұндай өндіріс ошақтары анықталып жауапкершілікке тартылмақ проверили некоторые предприятия которые бірнеше кәсіпорынға тексеру жүргізілді нәтижесінде заң бұзушылықтар анықталып 50 миллион теңгеден аса айыппұл салынды мүлкі де тәркіленді Қадыр банкроттың алдында тұр асқар Жоламанылы, күмән туғызған өндіріс ошақтарын тексеруді күшейтіңіздер ал облыс әкімінің орынбасары руслан әлішев денсаулық сақтау білім беру және жастар саясатына тоқталды оның айтуынша жергілікті бюджет қолдауымен бұйыл өңір ауылдарына алпыстан аса дәрігер тартылмақ Өскілен ұрпақ арасында кәсіпкерлікті дамыту бойынша да ауқымды іс жүргізілмек жиында қала әкімі болат жұмабеков қорытындылады ол петропавлды абаттандыру жөнінде баяндама оқыды қаланы көгалдандыру бағытындағы шаруаға аймақ басшысының көңілі толмады дворец спорта міне спорт сарайы маңында өскен шөптің биіктігі тізеге дейін жетеді қалада мұндай нысандар жетіп жатыр араларында мемлекеттік мекемелер бар солардың жанын тазастауға болады ғой бір қызығы біздің шақарда шөпті шабатын отыз ақ маман бар екен оған қоса ғимараттардың жанында қоқыс үйіліп жатады жағдайды реттеңіздер облыс әкімдігінің отырысы соңында құмар Сақалов полиция департаменті бастығына маңайында қоқыс үйіліп жатқан нысан басшыларын жазалауды тапсырды тағы аулаларды асфальттау жиек тас қойысынды жұмыстарды сапасыз атқарған орындарды атап олардың ісін көпшілікке көрсетті және мұндай мекеме басшыларына максималды түрде айыппыл салуды жүктеді байболат бектемірұлы рустам тілеужанов муниципалдық